Армысыздар, құрметті достар, бүгін сіздерге жеке кабинетте депозиттердің шарттарын қалай өзгертуге болады, соны көрсететін боламын. Қарапайым Google'дан ЖСБ24 сайтына кіресіздер. Қарапайым Google'дан, яғни бұл интернет банкинг арқылы жасалынатын дүние. Ешқайда баруды, талон алып кезекте тұрудың ештеңенің қажеті жоқ. Мына жерден өз нөмір телефондарыңызды тересіз, мына жерден парольді «Войти» деген кнопканы басасыз. Яғни логин пароль ол сіздердің ЖСБ24 сайтына кіріп жүрген логин парольдарыңыз. Кіресіздер, қазір сіздерге көрсететін депозиттің шарттарын өзгерту, яғни договорная сумманы өзгерту, ай сайынғы төлем өзгерту, жылдық мерзім өзгерту, соны міне депозит дегеннің үстіне басасыздар, міне осы өздеріңіздің депозитке. Мына жерде доступная операция деп тұрады, міне. Доступная операцияға басасыздар и міне изменение условий депозита. Изменение условий депозитаны басасыздар. Ары қаратай міне мына жерде шарттық соманы өзгертесіздер. Яғни қанша миллионға шарттық соманы қоямыз. Мысалы, шарттық сома біз 5 миллионға өзгерткіміз келеді. 5 миллионға өзгерткіміз келеді. Мына жерде міне жылдық мерзім, жаңа ОП-ның 15 жылға деп қойған ғой. Яғни біз мына жерде міне жылдық мерзімді өзгерте аламыз. Яғни жылдық мерзімді біз алып 10 жыл деп жасасақ болады. 10 жыл деп жасасақ болады. Көрдіңіздер да, достар? ОП 48 деп қоямыз, мысалы. Біз 10 жылда 48 міне. Мына жерде 10 жыл деп қоямыз. 9 жыл деп қойсаңыз да болады. Әркім өзі қанша қойғысы келеді, міне солай. Міне өзгертеміз. Ары қаратай міне мына жерден ай сайынғы төлемі бәрі шыға келеді. Рекомендуем ежемесячный взнос. Енді міне далее деген кнопканы басасыздар. Болды. Далее деген кнопканы басасыз. Мына жерде сіз заявлениемен танысасыздар на изменение условия, соған қол қоясыздар. Яғни далее деген кнопканы басасыздар. Ары қаратай міне сіздерге мына жерге SMS код келеді. SMS кодтарыңызды тересіздер. SMS код кейде долго келуі мүмкін, достар. SMS кодты тересіздер де далее деп басасыздар. Міне банк өзі загрузка болады. Бітті, міне. Операция завершилась успешно деп шығады, достар, міне. Барлық болғаны осы. Мына жерде өздеріңіз жаңағы бағалап жіберсеңіздер болады условияны, яғни услуганы онлайн ғой барлығы. Ешқайда бармайсыз, кезекте тұрмайсыз. Бітті. Шарттық сома бәрін өзгертесіз, бәрі автоматически өзгеріп шыға келеді, достар. Міне. Договорная сумма 5 миллион біз қойған, барлығы автоматически өзгеріп кетеді. Альтернативный счетыңыз, ай сайынғы төлем бәрі тұр. Достар, міне, сау саламат болыңыздар, қолданыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер.